Ал Пекин басқыншылық пен отарлау саясатын қолданбайды. Өзге елдерді басып алу секілді арам пиғылдар Қытай мемлекетмен байланыстыратын терминдер емес. Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин бүкіл қытайлық 13-ші шақырылымның халық өкілдері жиналысының жабылу салтанатында осындай ұстаныммен бөлісті. Дәлірек айтқанда аспан асты елі алдағы даму жолында әлемдегі бейбітшілікті насихаттап, адамзаттың дамуы мен бақытты өмір сүру жолында нақты жобаларды жүзеге асырады. Алайда дау туындай қалған жағдайда өз тәуелсіздігімен жерін жау қолына беріп қойып отырмайтынын да нақтылады. Айта бетейік, кеше бүкіл қытайлық 13-ші шақырылымның халық өкілдері жиналысы өтіп, оған 2900-ден астам депутат қатысып, ел конституциясына өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Және жаңа үкімет жасақталды.